Жамбыл облысының 85 жылдығына арналған салтанатты іс-шара өтті. Келі әулеті өңірінің мерейтойы аймақта бар сән салтанатымен аталып өтілді. Жиынға арнайы өңір басшысы Ербол Қарашөкеев те қатысты. Өңірдің 85 жылдық мерейтойында көне тарас тарихи этно-мәдени кешенінде киіз үйлер құрылып, салт-дәстүр жаңғырды. Айта кетейік, тарихы тереңге жайылған аймақ мерейтойына орай туған өлкем Жамбыл атты қылқалам қолөнер байқаулары жеңімпаздарының көрмесі де өтті. Содан соң өңірдің тарихы жөнінде бейнеролик көрсетіліп, қалың қарашаға таныстырылды. Салтанатты шарада арнайы тарас өркениет өрімдерінің куәгері Қарахан Минайшы, ғылыми деректер мен аңыздар және басқа да кітаптарының тұсаукесер рәсімі өтті. Өз кезегінде өңіршің маңызды күнді аймақ басшысы құттықтау сөз сөйлеп, бүгінгі айшықты мерекенің маңыздылығын тілге тиек етті. Мерейлі мереке құтты болсын ағайын. Құрметті жерлестер, Жамбыл жері құдіретті Қарахан мемлекет салтанат құрған Қазақ хандығы іргесін көтеріп туын тіккен киелі жер. Асқақ Алатау мен қарт Қаратаудың түйіскен торабында өсіп өнген Жамбыл өңірін еліміздің алар орны ерекше. Бұл өлке қашаннан қойнауы кенге, үсті ырыс несібеге толы қазыналы аймақ ата бабаларымыздың іргесі беріп құтты мереке. Айта кетейік, жиында өңірге қосқан үлестер үшін бірқатар азаматтар марапат төрінен көрінді. Шара соңы концерттік бағдарламамен жалғасты. Тахмина Талибжан, Әділжан Сайлаубеков, Әлімжан Ақпаев, 77 News.